Bilmiyoruz. Atka zemberek dur. Күндердің күнінде есейіп қалған қойшы батыр, аузынан жалын шашып, қанатын қомдап келе жатқан азулы айдаһарды көріп, бәйтерек басына өрмелеп шығады. Батырды өтіретін ағаш бар ма? Опырылған бұтаққа жармасып, айдаһардың тура үстіне топ ете түсті. Қаһарлы осы не болғанын түсінгенше, епті батыр айдаһарды атқып мініп, жүгендеп үлгерді. Өзі өз болғалы, мұндай қалды көрмеген айдаһар сескеніп, құйрығы мен жер сабалап шабынады. Ысқырығы жер жарып тулайды. Тау дірілдеп, орман қопарылады. Үстінен түсі өлетінін білген қойшы батыр, айдаһарды атқырлы көрмей жалына жабысып, сауырынан қыса түсті. Арпалысқан батыр мен айдаһары тоқтаған жердің шаңы үш күндік жерге жетті. Арасында үйренісе бой тоқтатып, сырғи жүріп қойшы тулап жүрген айдаһардың айдарынан шап беріп ұстап қалады. Айдаһар жуаси бастайды. Сөйтсе, айдаһардың жаны айдарында екен. Қойшы батыр айдарды қысып тартып ұстаса жуасып, босатса құйрығымен жер сабалағанын көреді. Осылайша айдаһар жүгендеулі аттай жөнге түседі. Бұрын атқа жарып көрмеген қойшы, алғашқы тебінгені айдаһар болыптымыз. Әр сайында бір жұмбақ жасырынған киелі мекен. Осы өлке ғана өзіне тән ерекше төзімді жануарды көздің қарашығындай сақтап келеді. Ғасыр жылжиды, ұрпақ алмасады. Киелі өлкенің кейпіне із салған, адайдың тұяғы дүбірі Маңғыстауының жаңғырығы сынды.